сәлеметсіз бе балалар? Сәлеметсіз бе мұғалім. Отырамыз. Альбина, тыңдаймын. Бүгін нешесі, бүгін кім жоқ ба? Бүгін ақпанның 13-і, аптаның 5-сенбі күні және бүгін қыз күн аязды. Күн аязды. Кім жоқ? Бүгін Лиза жоқ, өйткені ол ауырып жатыр. Жақсы. Жақсы. Балалар, бүгін біз сабақты бастаймыз. Қазір біз Kahoot ойыны арқылы өткен сабақтарда алған білімдерін еске түсіреміз. Енді ұялы телефонды аламыз, Kahoot ойына қосамыз. Жолында аянбай қызмет етті. Бұл шын
Зарем. Дәзі зәрем ашыға. Өте жақсы, келесі сұрақ. Қай жылы Қазақстанда тұңғыш рет телевизия пайда болды? Өте жақсы, 1958 жылы. Келесі сұрақ. Алғашқы дикторлары көпшілікті немен құттықтады? Халықаралық әйелдер күнімен, Наурыз мейрамымен, Жеңіс күнімен, Ғарышкер күнімен. Қазақстан әйелдері журналының жауапты хатшысы болып бекітілді. Осы журналға жаңа леп әкелді. Бұл кім? Ләзиза Сергатина, Алма Оразбаева, Шолпан Иманхаева, Сара Есова. Жақсы, енді тақтаға назар аударамыз. Настя бірінші орында, иә? Жақсы, екінші орын. Татьяна, Юля, Дарья және Жанель екінші орында. Өте жақсы. Жақсы, балалар. Енді сіздердің алдарыңызда түрлі түсті стикерлер жатыр. Солардың түстері бойынша біз үш топқа бөлінеміз. Қараймыз. Бірінші топта қызыл отырады, екінші топта сары отырады, үшінші топта жасыл отырады. Отырамыз. Радио болады, екінші топ телевизия болады, үшінші топ газет журнал болады. Балалар, енді тақтаға назар аударамыз. Бүгінгі сабақтың тақырыбын анықтау үшін бірінші слайдты кім оқып шығады? Даян, оқы. Қазақ университеті бұқаралық ақпарат құралдары арқылы елдегі және әлемдегі жаңалықтар мен оқиғалар саяси әлеуметтік экономикалық мәдени рухани құбылыстары ретінде халыққа ақпарат тарататын шығармашылық қызмет түрі. Жақсы. Өте жақсы, келесі екінші слайд. Екінші слайдқа қарап айтып береміз. Бұл кімдер? Кім айтып береді? Бірінші суретте кім бейнеленген? Даша? Назипа Құлжанова. Назипа Құлжанова кім? Ол жазушы, және қоғам қайраткері, және бірінші журналист. Журналист. Жақсы, тағы кім бейнеленген? Тағы кім бар? Мынау кім? Сара Есова. Так. Татьяна? Ол журналист, және жазушы. Сара? Сара Есова. Сара Есова. Тағы кім бейнеленген? Абхаз Тұржанова. Ол дәрігер, және қалқында атақты қыз. Жақсы, келесі. Мынау кімдер? Кім айтып береді? Мынау кімдер? Бұл Леонид Омарова мен Зульфия Жанарова. Олар кім? Олар бірінші диктор. Өте жақсы. Енді мынау кім? Мынау кім? Бұл Сауыт Жақарова. Сауыт? Жақарова. Өте жақсы. Так, жақсы, келесі. Ортасында кім бейнеленген? Ортасында кім бейнеленген? Бұл Синитова, ол журналисті және диктор. Диктор, жақсы. Мені Синитова қай жерде туған? Кім айтып береді? Қостанай облысының Қарабалық ауданында дүниеге келді. Өте жақсы. Ол біздің жерлесіміз. Жақсы, балалар, енді кім айтып береді? Бүгін сабақтың тақырыбы қандай болады? Кім болжау жасайды?
словистика және қыздары. Және оғандағы қыздар үлесі. Үлесі. Өте жақсы, келесіздер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы қазақ журналистика және ондағы қыздар үлесі. Енді бүгін сабақтың мақсаттары. Бірінші мақсат. Радион тақтаға шығып оқы. Бірінші мақсат өмен тақырыбына байланысты қосымша материалдарды атауы қорытқа қорытындалар жасау. Жасау. Өте жақсы. Екінші мақсатты оқып шығады. Жанет. Тақтаға шығып оқы. Ғылыми көпшілік және публицистикалық мәтіндерге сүйеніп, монолог және диалог құрау, сөз әдебі мен сөйлеу этикеті формаларын орынды қолданып, тыңдаушыға әсер ету. Жақсы. Енді үшінші мақсат. Татьяна, оқы. Шылаулардың сөйлемдегі қызметін білу, мәтін құрауда орынды қолданып. Өте жақсы. Өте жақсы. Радио болады, екінші топ телевидение, үшінші топ газет журнал. Өз топтарын атау беріңіз. Қалай дәріңіз? Бір минут дәріңіз. Парадқа жазамыз. Үлкен әріппен жазамыз. Өте жақсы. Үшінші топ сіз кім боласыз? Қазақ жұлдыздар. Өте жақсы. Қазақ жұлдыздар газеті. Жақсы. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырма. Балалар, кітапты ашамыз. Кітапты ашамыз. 138-ші бет, екінші тапсырма. Қазақ жазушыларының қазақ журналистика қыздары туралы сөздер ұсынылады. Осы сөздерді оқып, талқылап, топтан ортақ пікір білдіресіңдер. Түсінікті? Жақсы, бастаймыз. Дайындауға 3-4 минут беремін. Уақыт кетті. Сөздерді оқимыз. Екі минут қалды. Жүрбану Байсенова, сияқты сынаулы қыздарымыз болды. Қазақ қыздарының рухы мықты, ойындағы сын ашып айтады, ойындағы сұрағын қояды. Журналистики... Оның бір сосылар сөздерімен дәлелдейміз.
ойындағысын ашып айтады, ойындағы сұрағын қояды. Осыған байланыста біз мынадай қорытындыға келдік, қазақ қыздарының рухы мықты. Өте жақсы. Біздің ойымызша бірінші топ мәтін мазмұны түсінеді. Олар мысалдарында дәлелдеді. Жақсы. Қорытында тұжырым жақсы жасады. Жақсы жасады. Өте жақсы, рахмет. Енді екінші топ, сізді тыңдаймыз. Крисер Сенбаев, бүлісі журналист. Журналистика жынысты таңдамайды. Ол құдайбергендерінің арқасында жүзеге асатын дүние. Қыз баладан журналист шықпайды, ер баладан шығады. Дел кесімсіз тәп нәрсе. Бүгінде қыз балалардың өзінші... Тәнде бізге журналистикада сен қызсың ба, немесе ұлсың ба. Мінізде емес деген сөздерді жеткізі десе келді. Келді. Себебі біз былай түсіндіреміз. Қазір журналистика көптеген әйелдер және еркектер жұмыс істейді. Олар бір-бірден қалмайды және екі жыныс өте жақсы мазалдарды дайындайды. Біз оны былай дәлелдейміз. Бүгінгі күнге дейін біздің өмірімізде көптеген атақты журналистер бар. Мысалы, Лазиза Аймаш, Васылхан Мамашұлы, Артур Платонов, Айгүл Мүкей және тағы басқалар. Жоғары айтқанға сөздерге біз мындай қорытынды жасадық. Талантта жыны жоқ. Өте жақсы. Үшінші топ, кері байланыз. Екінші топ мәтін мазмұнын түсінді. Олар мысалдармен дәлелдейді. Дәлелдейді, дұрыс айтты. Қорытынды тұжырым керемет жасайды. Қазір журналистикада 80% қыздар істейді. Тіпті кейбір ұжымдағы оның әлеуеті 90%-ға жетеді. Газет, журнал жаман шығып жатқан жоқ. Мақаланың ашысын де, тәптісін де, әтіндісін де, өткірін де сол қыздар жазып жатыр. Әсіресе соңғы 10 шақты жылдың көлемінде қыздардың керемет топтолқыны пайда болды. Қоғам алдында пікір таластырып жүрген, мақалаларымен қозғау салып жүрген де қыздар. Қазақ журналистикасының да дамуына қыздардың қосқан үлесі көп. Біздің ойымызша қазақ журналистикасының дамуына қыздардың қосқан үлесі көп. Себебі мақаланың ашысын да, тәтісін де, өтімдісінің де, өткірін де сол қыздар жазып жатады. Оны біз факторлер тіпті кейбір ұжымдағы оның әлеуеті 90%-ға жетеді. Газет журнал жаман шығып жатқан жоқ. Дәлелдей аламыз, иә? Және біз бұндай қорытындыға келдік. Қазақ журналистиканың дамуына қыздардың қосқан үлесі өте көп. Өте жақсы, келесі бірінші топ бағалайды. Кері байланыз. Кім? Үшінші топ мәтіннің мазмұнын түсінеді. Үшінші топ олар мысалдарымен дәлелдеді. Дәлелдей алды, иә? Иә, олар өз тұжырым жасады. Жақсы. Өте жақсы, балалар. Жақсы. Келесі екінші тақсырға. Тақтаған назар аударамыз. Жақсы. Бірінші топ Мина Сейітова, екінші топ Ләзиза Аймашова, үшінші топ Назипа Құлжанова. Сіз презентациясына әр қыз туралы аппаратты жина бір сөйлем жазасындар. Сөйлемде шығылаулар болсын. Сонықты? Телефондарды алып, сөйлемдер жазамыз. Қандай код? QR код телефонға алып, көруге болады. Жазамыз. Бір топтан бір оқушы жазады. Бірінші сөйлем. Поговорим. Поэтому...
жүрдік. Қазір. Жақсы, о, бағала енді. Өзіңді бағала. Қосымша ақпарат. Қосымша ақпарат жинадыңыз. Келесі. Тұжырымдаманы жасадым. Тұжырымдаманы жасадым. Шылаулар қолданымды. Қолданды. Өте жақсы, келесі топ кім? Нина Сейітова, башқа диктор, және Қазақ радиосының ардагер. Мен сөйлікте бі, қазақ қыздарының әркесісіна қосымша ақпарат жынады. Жақсы, болды. Келесі тапсырма балада. Үшінші слайд. Тақтаға назар аударамыз. Енді бірінші топ жаналып дайындайды, екінші топ бейне материал дайындайды, үшінші топ сұлбат алады. Дайындауға 5 минут беремін. Диктор болуға ойлап жоқ едім.
Бізде тағы бір қонақ бар. Ол сізге бір сұрақ қойғысы келеді. Мен келемін. Ерсін және өзі арманынан ешқашан басты. Өте жақсы, рахмет, отырамыз. Келесі үшінші топ тесте шығамыз. Үшінші топ, бірінші топ бағалайды. Сәлеметсіз бе, бүгін біздің газетіміз қазақ жұлдыздар 10-шы сыныптан қазақ журналистика және ондағы әйелдер өлкесі тақырыбына интервью алуға үшін келдіңіз. Бірінші сұрақ, балалар қазақ журналистика туралы не білесіңдер? Кім жауап береді? Юля. Мен бұлдай қазақ газетіне білемін. Айыр тендігі қазақ, ербекші қазақ және айқап. Жағайсыңдар, екінші сұрақ. Алтағы ақпарат қазақ газетті туралы айта. Айсыңдар ма? Так, Даян. Бұл газетінің бас редакторы Ахмет Тұрсынова. Өте жақсы, и соңғы сұрақ. Қалай емесіңдар, әйел журналистердің қазақ журналистикада үлесі көп пе? Назипа Құжанова журналистикаға әйел үшін жалғы ашқан, әсіресе өте жақсы болған болды. Жақсы, үлесі көп пе? Я көп. Өте жақсы, рахмет, отырамыз. Рахмет сіздерге, балалар. Жақсы, енді кері байланысты тесте сәйтіп береміз. Бірінші топ баста. Быстро. Кімдай? Кері байланысты. Парақтарды, бағалау парақтарды маған көрсетеміз. Және жақсы баға алды. Өте жақсы. Келесі. Екінші топ. Так, жақсы, сіз кімді бағалайсыңдар? Біз бірінші топты бағалайсыз. Бірінші топты бағалады, бірінші топ өте жақсы және жақсы баға алды. Жақсы, келесі, сіз үшінші топты бағалады, қазақ жұлдыздар газеттері. Олар қараймыз өте жақсы болды, иә? Жақсы, балалар. Бүгін біз айтып, сабақтың нәтижесінде біз Білімді ел газетінің бірінші бетін дайындаймыз. Енді, әр газетінде бірнеше айдары болады. Біздің ел, Білімді ел газетінде үш айдары бар. Бірінші бетте үш айдары бар. Бұл қалалық жаңалықтар, қоғам, маржан, сөз айдарлары. Енді, сіз осы айдарды таңда оған мақала жазасында. Неге осы айдарды таңда қалдыңыз? Не үшін? Осы мақалада не? Гимраев, вен бастайды е? Жанель, сен бастайсын? Я. Баста. Мина Сиитова туралы жазғым келеді. Себебі оның дауысы жеңіс дауысы деп аталды. 1945 жылдың мамырда ол жеңіс туралы бір халыққа айтты. Халықтарға? Айтты. Хабар айтты. Жақсы. Енді жақсы. Келесі екінші топтан кім? Екінші топтан. Даян. Мен. Мен білімді ел газетінде басты бетте қоғам айдарын таңдам. Осы айдарда мен қалалық жаңалықтар туралы жаздым. Өйткені қалада не болып жатқанын бөлі маңызды. Өте жақсы. Дарья, Полина кім бастайды? Назипа Құлжанова және Лазиза Аймашева өте көп үлес қосты. Және тіпті кейбір ұжымдағы оның әлеуметті 80%-ға жетеді. Қандай айдарда жазасын? Мен бөлімде әйел газетінде басты бетті қоғам айдарын таңдам. Осы айдарда мен Назипа Құлжанова туралы жаздым. Өте жақсы, балалар, сабақтарыңызға үлкен рахмет.
Үй жұмысын жасамыз, келесі сабақта